Бәрекелді. Ақсақалы айтқан сөзіне қаламақы сұрамайтын, азаматы еткен еңбегіне табанақы сұрамайтын, ынтымағымен ырысы жарасса басына бақыт пен бағы қатар тұралайтын қадірлі қазақ жұртшылығына ассалаумағалейкум деп бір амандастырып есептеңіздер. Той құтты болсын ағайын, жұғысты болсын барлықтарыңызға. Мінекей басына бұлт қондырған, баурайына жұрт қондырған, жапырағына шық, топырағына құдай құт қондырған киелі Алатаудың етегінде, жақсы жайсаңның мекенінде тағы да бір дүркіреген тойдың басталуының алдында тұрмыз. Енді бүгінгі тойымыздың себепкерлерін, тойдың иелерін алқалы топтың алдына, торқалы тойдың төбел төріне ел болып, жұрт болып бірге шақырып алайық деп отырмыз. Бабалардан бізге жеткен бұл сүннет, тереңінде тағылым мен тылсым көп, сүндеттейді біздің қазақ баласын, хақ исламның жолыменен жүрсін деп. Бабалардан бізге жеткен сүннет бұл, Мұхаммедке үмбет бол деп үндеп тұр. Ашамайлы атқа мініп марғұлан атырапты шаңдататын күн кеп тұр. Ағдастархан жайдырыпты ел жұртқа, атқарылып атаналық міндет бұл. Ортамызға шақырайын баланы, орныңнан тік көтеріл, құрмет қыл деп сіздердің қошеметтеріңізбен той төріне той иелері мен себепкерлерін бірге шақырайық. Ал кеттік ондай болса. Жіберіңіз! Шашуымызды шашайық, шағымызды ашайық, қошемет салуға басайық. Өзгелерден дара туған, өр намыстан жаратылған Анасының батырлығы хан мен бойға таратылған Алатаудай алашымның, Қаратаудай баласымның Қастерлі алашымның, қорғаймын барасылың Намысын қолдан бермес қазақтың баласы Қастерлі алашымның, қорғаймын барасылың Намысын қолдан бермес қазақтың баласы Тамаша. Мінекей сән салтанатпенен тойдың себепкерлері мен иелерін ортаға шақыртып жатырмыз. Ал ентәке құтты болсын қуаныштарыңыз. Ақ түйенің қарны жарылып, марғұланымыз артық етінен арылып, осындай ағайын туысқанға ақтастырған жайдырып отырмыз. Енді осы нағашылары жиендерінің астына 40 шұбар тайын мінгізіп қадірлеп жүретін ел, сондықтан да осы біздің кішкентай ғана марғұланымызды иығына көтеріп, төрге дейін бір айландырып келсін деп Байқан атасын шақырайын деп отырмын. Осы баламыздың сүннетіне беретін көрімдіктеріңіз болса, оны да қалтасына салып қойсаңыздар болады. Бала көңіл ғой, енді қанша дегенмен де бір қуанып басын деп жатырмыз. Байқан атасы осы төрден жақынырақ келіп, иығына көтеріп, бір төрге дейін айландырып шықса, біз берер табыстайтын көрімдігімізді табыстап қояйық. Жас баланы, қолжынға атағаны қысталады, сүндетке отырғызу міндет ұлды. Осылай мұсылмандық басталады, сүндетке отырғызу міндет ұлды. Осылай мұсылмандық басталады, сүндет той әрбір қазақ мәңгі тойласын, батыр ұл аттың құлағында ойнасын. Бірлігі ынтымағы ғасыр жалғасқан, қазағым рухы биік мәңгі жайнасын. Сүндет той әрбір қазақ мәңгі тойласын, батыр ұл аттың құлағында ойнасын. Мінекей, жиенге деген құрмет деп білейік бұны. Енді бұна